Амансыздар, жиналган көпшіл қауым, бейік қойған жанынан ұлдың арын, ұлы сүрген қазақтың қайғыс осы, қаталсыңға салатын әр қадамын. Шын сыналған жүйрікте мін болмайды, ақылы озық біреуге күн болмайды. Келіні дана болған қазағымның ұлдары өзге елге күн болмайды. Қайырлы күн, құрметті жиналған қауым. Мистер Казнау 2017 байқауының қорытынды кезеңіне қош келдіңіздер. Халқымыздың әдет ғұрпында отбасына ұл баланың келуі ұл туғанға күн туған деп ерекше бақыт санаған. Оның себебі қазақта отбасының жалғасы, шаңырақтың иесі ұл бала болып есептелген. Бүгінгі 21-ші ғасыр білім мен ғылым дамыған заманда жігіттеріміздің үлкен белес асулардан көрінуі елге әкелген бақыт пен тең болып саналады. Олай болса, жігіттеріміздің батырлығын, ептілігін, білімдерін, ақылдылығын тамашалайық. Асыл тастан, өнер жастан шығады деп дарынды, халық айтса, халық сөзі әр қашанда нанымды. Сол өнердің жолын буған мистер Казнау 2017 сайысына қатысатын 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар бақсынаушы жігіттерімізді ортаға шақырамыз. Олай болса, ортада технология және биоресурстар факультеті. Нұржан, Нұрсұлтан. Мені жігіттер, керемет жігіттер, мана біз жігіттер, жігіттер, жігіттер. Арландай, тарландай біздің жігіттер, мені. Екінші қатысушымыз технология және бейресурстар факультеті Асқар Ахмет. Үшінші кезекте технология және бейресурстар факультеті Бирстем Сайлау. Үшінші қатысушымыз орман, жер ресурстары және фитосанитария факультетінің намысын қорғаушы Жаманқұлов Санжар. Байсалдылық, сабырлық, жігітке сән, кейде шегермес, намыс бар, дос бауыр ағайын. Ресурстары және фитосанитария факультеті Шахимурат Берек. Агробиология факультеті Малышко Артур. Жетінші нөмірде агробиология факультеті Қозыбай Нұрбек. Және де тоғызыншы қатысушы ветеринария факультеті Муятов Наржігіт. Гидротехника, мелиорация және бизнес факультеті Абдешев Али. Және соңғы қатысушымыз инженер факультеті Қамалғазы Бердібек. Көп-көп рахмет. Олай болса, бүгінгі кешімізді ашып беру үшін сахна төріне
Олжас Сүлейменов атындағы әлеуметтік гуманитариялық білім беру және тәрбие институтының директоры Медеуов Есенгелді Өміржанұлын шақырамыз. Қошеметтеріңіз.